30. 7 жастағы желаяқ. Старт берілді. Файстарт жоқ. Майк Роджер және Демек Кемп. Алтын медаль кімге бұйырады? Меніңше фото финиш керек болатын сияқты қазір. Екі бірдей америкалық дерлік бірдей уақыт көрсеткішін тіркеген сияқты бұл жерде. Сол бір миллисекундтар қазір шешеді. Миллисекундтар жеңімпазды бізге анықтап береді. Экранда қазір спортшылардың назары Демек Кемп және Майк Роджерс. Екеуі 6 секунд 66 миллисекундта. Екі чемпион бізде. Міне қызық. 6 секунд 66 миллисекунд. Роджерс және Кемп көрсеткен уақыт бірдей. Бірдей. Португалиялық Фредерико Сурвело, демек, үшінші, Андре Празерес төртінші. Сәйкесінше, егер қазір ештен өзгермейтін болса, екінші және үшінші орындар португалиялық спортшыларға беріледі. Ал алтыншы жүлде екі бірдей спортшыға тапсырылады. Майк Роджер және демек Кемп. Америкалық желаяқтар. Ну что, мы смотрим повтор забега. Да, действительно, Майк Роджерс и Демек Кемп из Соединенных Штатов Америки показали абсолютно одинаковое время. Ну а у нас параллельно Дубовицкая штурмует высоту 1.97. К сожалению, вновь не получилось.